Сәлем, балалар! Бүгін біз сіздермен таңғажайып оқиғаға аттанамыз. Бұл Маша. Ол кішкентай, мейірімді әрі өте ерке қыз. Кішкентай, ерке, бірақ жүрегі мейірімге толы қыз. Бүгін ол орманға жидек теруге бармақшы. Бүгін орманға барып, тәтті жидектер теремін. Қандай қызық бастан кешер екенмін! Бәлкім, жолда тәтті таңқурай кездестірермін. Табиғат қандай әдемі! Вау, орманның іші қандай әдемі! Қане, мен осы жерден тәтті жидектер табамын ба екен? Міне, алғашқы жидектерім! Қандай керемет! Алақай! Қандай әдемі әрі тәтті еді! Көбірек жинап алайын. Табиғат қандай әдемі! Әр ағаш, әр бұлт өз сұлулығын сыйлап тұр. Мен қайда келіп қалғанмын? Адасып кеттім бе? Әже, мені тауып алшы. Үйімді сағындым. Бұл не болды? Біреу келе жатыр ма? Сәлем, кішкентай қыз. Сен мұнда жалғыз жүрсің бе? Мен орманға жидек теруге келдім, бірақ адасып қалдым. Уайымдама, Маша. Мен саған көмектесемін. Мен сені үйіңе апарып тастаймын. Орман, орман жолы жеміске толы. Достармен жүру қандай керемет! Дос дегенің шырайна. Сындырып алма, абайла. Анда қарашы. Тиін неге мұңайып отыр екен? Жүр, сұрап көрейік. Саған не болды, Тиін? Біз саған көмектескіміз келеді. Менің қыстық азығым жоғалды. Жинаған жаңғақтарымды біреу алып кеткен сияқты. Уайымдама, қазір біз саған көмектесеміз де, жаңғақтарыңды тауып береміз. Орманда іздеу басталды. Маша, аю және тиін барлық жерді қарап, жаңғақтарды тез табуға тырысуда. Тезірек іздейік. Мүмкін, жаңғақтар мына ағаштың түбінде шығар. Міне, таптық! Сенің жаңғақтарың осында екен. Рахмет, достар. Сендер болмасаңдар, мен орманнан жаңғақтарымды таба алмайтын едім. Жақсы, енді әрі қарай жүрейік. Бізді әлі қызықты оқиғалар күтіп тұр. Қандай жақсы, басқаларға көмектесу. Енді сенің үйіңді тапсақ, жақсы болар еді. Орман жолы әдемі. Біз ән айтып келеміз. Күн күліп тұр жоғары. О, ана жақта кірпі ғой. Оған бірдеңе болған сияқты. Жүр, қасына барып сұрайық. Сәлем, кірпі. Не болды саған? Менің барлық саңырауқұлақтарымды жел ұшырып әкетті. Уайымдама, кірпі. Біз саған саңырауқұлақтарыңды табуға көмектесеміз. Мына жақты қарайық. Мүмкін саңырауқұлақтар осында шығар. Жылдам! Жылдам! Барлық жерді қарайық. Иә. Біз міндетті түрде табамыз. Мына жақтан қарап көрейік. Таптық. Міне, біздің саңырауқұлақтар. Керемет жұмыс, достар. Ура! Рахмет сендерге. Рахмет, достар. Сендер болмасаңдар, мен саңырауқұлақтарымды таба алмас едім. Орманда келе жатырмыз, достармен бірге ән айтамыз. Ән көңілді. Қараш, анда кішкентай қыз көңілсіз отырған сияқты. Кеттік, көмектесейік оған. Сәлем, кішкентай досым. Саған не болды? Менің ұям желдің кесірінен сынып қалды. Қалай жөңдерімді білмей тұрмын. Уайымдама, кішкентай досым. Біз саған үйшігіңді жөндеуге көмектесеміз. Қарашы, біз сенің жаңа үйіңнің бір бөлігін құрып бастадық. Қарашы, үйің дайын болуға жақын. Енді сенің ұяң бұрынғыдан да жайлы болады. Рахмет, достар. Енді менің үйім бұрынғыдан да әдемі болды. Қарашы, Маша, қандай керемет күн. Енді сенің үйіңді тапсақ, тіпті керемет болар еді. Табиғат қандай әдемі. Әр ағаш, әр бұлт өз сұлулығын сыйлап тұр. Маша, меніңше, біз сенің үйіңе жақындап қалдық. Ой, бұл менің үйім ғой. Мен оны бірден таныдым. Алақай. Аю, бәрі сенің арқан. Міне, сізге тәтті сыйлық, аю досым. Бәрі үшін рахмет. Сау бол, досым. Сен мені үйге аман есен жеткіздің. Енді саған тек бақыт тілеймін. Сау бол, Маша. Сен менің ең жақсы жолсерік досым болдың. Балалар, әрқашан достарыңызға көмектесіңіздер. Жақсылық әрқашан қайтып келеді. Өзара сыйластық пен қамқорлық – бақыттың кілті. Осымен біздің ертегіміз аяқталды.